Еліміздегі инфляция 3 ай қатарынан баяулап келеді. Ұлттық банк төрағасы Ғалымжан Пірматовтың дерегінше, былтыр 20%-ға бірақ шарықтаған инфляция қазір 15,9%-ға дейін төмендеген. Мәселен, азық-түлік инфляциясы ақпан айында ең жоғарғы көрсеткішке жетіп, 26,2%-ді көрсетсе, мамырда 16,5%-ға дейін бәсеңдеген. Ал азық-түлікке жатпайтын тауарлар инфляциясы 17,2%, ақылы қызметтер инфляциясы 13,5%-ға дейін баяулаған. Ал бензин мен дизель отының бағасы керісінше өсті дейді Ұлттық банк. Соған қарамастан бағаның төмендеуі әрі қарайда жалғасады деп болжап отыр.